Жаңа оқу жылында 3 миллионнан астам бала мектепке барады. Оның 350 мыңға жуығы алғаш рет мектеп табалдырығын аттағалы тұр. Бұл туралы үкімет отырысында білім және ғылым министрі мәлімдеді. Ерлан Сағадиевтің айтуынша, қазір жаңа оқу жылына дайындық жұмыстары қызу жүріп жатыр. Оған дәлел жаз мезгілінде 21 мектеп ашылды. Республикалық бюджет есебінен 110 мектеп салынып жатыр. Оның 72-сі биыл пайдалануға беріледі. Сондай-ақ 166 мектепте жөндеу жұмыстары жүргізілген. Жаңа оқу жылына дайындық барысында акиматтардың бюджетінен күрделі жөндеу 99 балабақшада жүріп жатыр. Оның 72-де аяқталды, 27 балабақшада жөндеу жұмыстары 85% орындалған. 31 тамызда аяқтау жоспарлап отырмыз. Жалпы жергілікті бюджет қаржысы есебінен күрделі және ағымдағы жөндеуге балабақшаларға 1 миллиард 300 миллион теңге қаражат көзделген. Биыл 3-ші, 6-ші, 8-ші сынып оқушыларына оқулықтар сатып алу үшін 28 миллион теңгеден астам қаржы бөлінген. Министрлік оқулықтардың жеткілікті болуына мониторинг жасайды. Сондай-ақ 275 мыңнан астам оқушы тегін тамақпен қамтамасыз етіледі деп жоспарланған.